Түркістан облысы Жетісай қаласында ауруханаға өз аяғымен барған өрімдей қыздың өлі денесі шықты. Жібек Есқараның ата-анасы бұған жұқпалы аурулар бөлімшесінің меңгерушісін кінәлайды. Ыстығы қатты көтеріліп, денесі қызарған 10 жастағы қызға бастапқыда дәрігер диагнозды дөп басып қоя алмады деп ашынады туыстары. Ол аздай құлақтарына құйып айтсақ та, жасөспірімге қолдануға қарсы көрсетілімі бар дәріні егіп жіберген деп отыр жанашырлары. Жалғыз қызынан айырылып, жігері құм болған ата-ананың шағымын әріптесім Мақсат Жақсыбайұлы тыңдап қайтты. Ауруханаға жедел жәрдеммен барған қызымның бір тәулікте денесі қайтты дейді көзіне жас толған Райхан Жорақұлова. Үш күн бұрын кішкентай Жібектің мәйітін жер қойнына тапсырыпты. Қызуы 40 градусқа дейін көтерілген өрімдей қыздың диагнозын алғашында дөп таба алмай меңгеруші сергелденге салынды дейді жақындары. Қызымның циф 3 дәрісіне аллергиясы бар деп қанша ескерсек те, дәрігерлер балама екпені салып жіберген дейді Жібектің анасы. Бір сағат өтер өтпес ана қызым судырғы ұстады ғой. Сөйтіп мен айғайладым ана жерде, көмектесіңдер, көмектесіңдер деп атырмын. Жаңдегі айтпасы мен высокий температурамен түсіп атырмын, мен врач бір хабар алған жоқ, жаң Айман деген. Реанимацияның врачтар сұрады, преднизолон салдыңдар ма? Жоқ бізде деді. Аллергосепт салдыңдар ма? Жоқ бізде деді. Сонымен сендерде е дәрі жоқ, е аппараттарың жоқ, бұл жерде нағып жүрсіңдер деп тағыны реанимацияға алып кетті қызымды. 8-ні кешкі 8-де қызымның денесін алып қайттым ғой мен. Аудандық орталық ауруханада тегін берілуі тиіс препараттар табылмаған соң төңіректегі дәріханаға жүгіруге тура келді дейді анасы. Айтқандарын айнытпай апарып тұрсақ та ақхалаттылар жеткіншектің өміріне араша түсе алмады деп налайды. Жансақтау бөліміне түскен 10 жастағы Жібектің жағдайы меңгерушінің кесірінен тіптен күрделеніп кетті дейді әкесі. Олар енді әртүрлі сөйледі, нап бүйтіп жатыр, басында жақсы деді, енді ісіп бара жатыр деді, ауырып бара жатыр деді, аяғына жиналып бара жатыр деді, сары суы. Сонымен менде аң-таң болып қалдым. Ал аурухана басшылығы бұл жағдай бойынша ұжымда тексеріс жүргізіліп жатқанын айтады. Комиссия құрамына сырттан емес, өз мамандары кіріпті. Дегенмен тексеру әділ болады дегенге сенімсіздік танытқан жағдайда құзырлы органдарға арыз жазсын дейді бас дәрігер. ОРВИ тяжелой степени, жаңағы вирусный менингоэнцефалит, инфекционно-токсический шок, кома третьей степени. Соғыны жатқызған екен жағдайы нашарлаған. Аллергопресс преднизолон деген дәрі в основном неотложенное состояние да қолданатын дәрі. Ол мынандай простой бөлімше отделенияларда болмайды. Жұмыс жүріп жатқан екен әрине жөндегі барлығы 100% зор болады деп айта алмаймын, кемшіліктер бар. Бірақ ата-анасы өрімдей қыздың өліміне кінәлі дәрігер жазаланса екен деп сұрайды. Қаражамылған отбасының жалғыз қызы болған Жібектің екі інісі әпкесінің есік алдында әлі де үмітпен күтіп отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Байдібек Тұрған, Информбюро, Түркістан облысы.